Өткен жылдармен салыстырғандағы өңірдегі кәсіпкерлер саны артуда. Атап айтқанда, тіркелген ресми кәсіпкерлер саны 71300, ол өткен жылмен салыстырғанда 12000-ға артық. Ал жұмыс істеп тұрған кәсіпкерлер саны 65400, ол нәтиже былтырғымен салыстырғанда 25%-ға көбейген. Толығырақ тілші бейнесюжетінде. Өңірде кәсіпкерлермен кездесу, оларды қолдау жұмыстары қарқын алған. Өңір басшысы мемлекеттен қолдау көрсету жұмыстары ашық әрі жариялы болу керектігін баса айтты. Өткен жылы шағын және орта кәсіптің өндірілген өнімі 30%-ға өскен. Ол 3,16 триллион теңгені құрайды. Өнімділіктің өсуіне кәсіпкерлердің және мемлекеттік өңірлік бағдарламалардың өз септігі тиюде. Соның бірі бизнес аймақ ауылдық бизнесті қолдаудың бірегей өңірлік бағдарламасы. Ол арқылы 2022 жылы ауыл кәсіпкерлеріне шағын несие беруге 500 миллион теңге бөлініп, 45 кәсіпкер 7%-мен несие алып, өз кәсіптерін бастаған. Бұл ауылдық кәсіпкерлерге арнаған бағдарлама, бизнес аймақ бағдарламасы, ол бойынша өткен жылы 500 миллион теңге бөлінген еді. Оған біздің 45 ауылдағы кәсіпкер өзінің бизнесін жүргізуге жаңағы несие алған, жеңілдетілген аграрлық несие корпорациясы арқылы 7%-мен. Биыл облыс әкімінің қолдауымен осы біздің жергілікті бағдарлама үлкен сұранысқа ие болғандықтан 500 миллионнан 1 миллиардқа ұлғайтылып сомасы биыл 1 миллиард теңге бөлініп, қазіргі таңда аграрлық несие корпорациясы осы бағдарламаны арғартай жалғастырайын деп жатыр. Кәсіпкерлерді қолдау мақсатында Атамекен кәсіпкерлер палатасы жанынан 8 профильді комитет құрылған. Онда оқыту, кеңес беру, кәсіпкерлерді бизнесті мемлекеттік қолдау шаралары, бизнесті жүргізу, кәсіпкерлерді құқықтық қорғау, әкімшілік кедергілерді анықтау, аудандар, өңірлер, республика бойынша бизнестің жүйелі проблемаларын шешу жұмыстары жүргізіледі. Биылдан бастап біз Атамекеннің жанында 8 профильдық комитеттер құрдық. Соның ішінде неше түрлі сала бойынша, әлеуметтік сала, медицина болсын, мысалы құрылыс болсын, жаңағыдай сауда, сол комитеттердің жиналыстарында да біздер сол жергілікті атқарушы органдардың басшыларын шақырып бірге өткізіп отырмыз. Темір жол саласы бойынша біз жиналыс өткіздік. Соның ішінде мына алдағы уақытта сол мына темір жолдың жанындағы жалпы қандай жаңағы жұмыстар атқарылатынын, қандай өзгерістер болатындарын өздері мына жерде келіп айтты. Сосын біз соларды жинақтап ертең кәсіпкерлерге сол жаңа ақпаратты жеткізгіміз келіп отыр. Облыс бойынша құны 6 триллион теңгені құрайтын 27 жоба қолға алынды. 2022 жылдың қорытындысы бойынша 5 жоба пайдалануға берілді. 2023 жылы шамамен 65,16 миллиард теңге тұратын 8 жобаны іске асыру жоспарлануда. Гауһар Нұрлыбекқызы, Айбек Ғалымов, жаңалық қызметі.